арғы таса ырғызбай тудырған абайдың бұл да жетпес жылдығы келеді. Бұл сол абайдың жалпы әндерінде өзіміздің репертуарымызға тоқсан болатынбыз. Бұл сол абайдың әндерінен шықпағанды жөн көріп отырмын. Жалпы өзіме жақын осы мына сыр өңірлерінің
ұрыларының, термешілерінің маған осындай өздерінің туындыларын айтты негізі. Мына сыр өңірінде жалпы Будабай Қабылұлының бір өсиеті бар, соны сіздерге қарауға орындап берейін. Есекке жұратқан мен түйе болмай, сиырды көп салған мен бие болмай, заманға жақыным деп сырыңды айтпа, аузына қысылған күн ие болмай, ие болмай. Махамбетов ағамыздың тағы бір термесі бар, соңғы мағлұмат беремін. Ол да бір енді өсиет, соны тағы да сіздердің құрметтеріңізге орындап берейін. Арасында керемет жақсы құрметтеріңіз. Дин бітпек өмір өзені, менің дағау жетті керек кезегім. Осы көптен қарғамаған шаңшумен, жүрегімнің мұң көзіммен сіземін. Өлемін деп күйзіммен де күйремен, тағдыр басқа атлай жақынмен сүйеген. Өзәнші айдың күлге жүзіппен, қанатынан жаманға күйрек. Омыр кештің кісімсіме ескі шермей, дос қонақсыз тамағын бір ішілмей. Жайсаға жайсаң үне қаншамау, жүрген мені қолғанынан түсірмей. Басып жүр алмадым ортанда, әрдер жет, әйін жеттер әрдан. Жарық түйінде кешменен, көз жұмармын кенден-кенден оларман. Халқым мені балаған мен алдымға,
Ağımda жоқ, жадымда жоқ, арпыңдан. Дүниеге періште боп келмен, мен өлермін бұл періште қалпымда. Өлер кезде айтып кету борышым, қиналғанда берді халқым қол үшін. Мен ауырсам бірге ауырған халқым ал, рахмет бағынан қол үшін. Мен ауырсам бірге ауырған халқым ал, рахмет бағынан қол үшін. Сіздерінде жалғандарыңызбен тағы да бөлісе отырайық. Қазір мен мына осы арай мәдениет үйінің парақшасына тек қана қарап отырмын. Енді ақтөбе мәдениет, ақтөбе оттенті парақшаларының мен жалпыға комментарийларды көре алмай отырмын. Енді жалпы енді өзіме жаныма жақын жалпы аспаптар осы сырнай менен домбыра аспабы. Негізі енді қазір өзім осы мәдениет үйінде мәдениет саласында қызмет атқарғаннан кейін жалпы барлық аспапты да меңгергім келеді. Бірақ әрине ол меңгеру үшін де бірінші ұстаздар болу керек. Қазір енді мен жаныма сол өнердегі өмірдегі ұстазым деп айтсам да болады. Қазір менің жанымда қаншама аспаптар тұр, гитара аспабы. Былай енді жалпақ тілмен айтқанда ямаха дейміз ғой, бірақ сол аспапта өзі ойнайтын тума талант деп айтсақ та болады. Қазір Бекниязовға мен қасыма шақырғым келеді. Қазір осы жерде тағы да әндер орындағымыз келеді біздер. Келіңіз, ғатеке. Бірінші мына жалпы енді қай отырыста болмасын осындай керемет ветеранымызды жанымызға тастамай осы халықтың елдің көңілін көтеретін осы ең жақсы бір аспаптың бірі осы гитара аспабы. Қазір енді арқылы тамашалап отырған біздің көрермендерімізге жаза отырыңыздар тілектеріңізді қабыл аламыз. Енді жалпы келесі әнімізді жалпы біздің елдегі ару қыздардың құрметіне арнағымыз келеді. Арман жырым аруларым деп Қайрат Нұрғазиннің әнін орындап берейін. Қабыл алыңыздар. Әсемдік жарасағым, ай көрді биіктерде аласағым. Болмаса сұлу қыз ару әйел, қалсам еркіндермен жарасағым. Өрім тап көрген сұлу өзің, көргенде қайраға күйің шығам. Бұл қыздар жаралған деп, сүйу үшін. Өрім тап көрген сұлу өзің, көргенде қайраған күйің шығам. Ақын жырласа тіл жетпейтін, бұл қыздар жаралған деп, бұл қыздар жаралған деп. Қалай
жетер емес аспанның мың жұлдызын санасаң да. Жүздер жүректі нұрлы мүттеп басыңа қояр мұң дүйіктеп. Жұрман мен қиялдан жаратылған қызару қалар мәңгі. Yeah.
Жалпы осы төтенше жағдай болмастан бұрын енді концерттерде осы біздің асырағанымызда төрт ақтаудан тұратын өзінің керемет сүйіп қатқатын астарын жалпы сіздер концерттерде көріп жүрген боласыздар, және енді қазіргі уақытта мына төтенше жағдайға байланысты көріп әнімізді отырайық, айта отырайық. Келесі әніміз құстар әні деп аталады. Ол сіздердің құрметтеріңізге. Рахмет, игі тектерді мұны үйлерімі бүйіз.
үшін ғасыр ағамыз өнерге берілген жігіт қой деп ғасеке сізге керемет деген тілек жолдап қойып жатыр. Рахмет деген тілектеріңізге, өнерің көркейсін, еңбегің жемісті болсын. Ғасыр аға керемет сүйемел деуші деп керемет смайып керемет өзінің өзі тілектерін жолдап жатыр. Енді құрметті көрермендер, биылғы жыл жалпы енді айта кетуі тағы бұл біз үшін, жалпы ырғыз ел үшін үлкен мереке, үлкен той. Жалпы ырғызымызға биыл 175 жыл, үлкені 175 жыл мерекесіне арналып, осы туған жерімізге арнап бір әнді орындамасақ болмайды. Қазбек Қозыев ағамыздың сөзіне жазылған Шалбай Санаев ағамыздың ырғыз баясын қазір білмейтін жан жоқ шығар. Ендеше сол әнді сіздердің құрметтеріңізге орындап берейін. Бүгінгі онлайн концертіміздің жалпы қорытындысы болсын. Осымен сіздерге қошақтағы уақытымызда таяп қалды. Бүгінгі онлайн концертімізді ырғыз вальсі әнінен тәмамдаған жөн болады. Кеттік. Субтитры сделал DimaTorzok.
шарқалар, самал жел ескен бақталар. Бәрекелді осыны құрметті көрермендер, бүгінгі онлайн концертімді бүгінгі аясында жетіп қалды. Бүгінгі онлайн концертте болған өзіңізде алдын ала хабарландыруда берілген шырқастырмай атты. Осы арай мәдениетінің қызметкері ол қызметкерін мен кенше қызметті онлайн концертті. Менің қасым Сүймел деген осы арай мәдениетінің Сүймел демекшісі ардагер өнерпаз ағамыз қасым Бекмиасқал өздеріңіздің игі керемет смайлықтарыңызды жіберіп қойсаңыздар әрине болады. Сіздермен бірге болғанмен кенжебек. Келесі кездескенше дейміз, біз қоштасамыз. Аман